Тургенев көшесін күрделі жөндеу жұмыстары баяу жүріп жатыр. Ол туралы бұған дейін де хабарлағанбыз. Алайда қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі басшысы Руслан Төреғали 19 маусымда бізге телефон арқылы Тургенев көшесі шілде айына кірмей дайын болады деген. Онымен бүгін шілденің үші, ал Тургенев көшесінде әлі тағы бір-екі айға жететін жұмыс бар. Тургенев көшесіндегі жөндеу жұмыстары қаладағы биылғы ең ірі жол құрылыс жобасының жалғасы. Қалада екі айналма жол салынып жатыр. Біріншісі Тургенев көшесі мен Әлия Молдағұлова кіші даңғылы тұсында, екіншісі Ғазиза Жұбанова көшесі бойында пайда болады. Бесінші ықшам аудандағы көпір астынан туннель тесіліп жатыр. Осы себепті жуырда көпір үстінде жол қозғалысы шамамен екі айға тоқтатылды. Сазды өзені үстінен Сейітов пен Мәметов көшелерін жалғайтын көпір салынды. Мәншік Мәметова көшесі 6 жолақты болып кеңейтіледі. Жаяу жүргіншілер, велосипедшілер жолдар салынады. Көше жарықтандырылады. Тургенев көшесінде тек асфальттың төменгі қабаты ғана төселді. Қазір жиектастар салынып жатыр. Енді жолға асфальттың екінші қабатын төсейміз. Көп қабатты тұрғын үй аулаларында кіреберіс асфальт төселінеді. Күрделі жөндеу бұл жолда мамырдың ортасында басталды. Тамызға дейін аяқтау жоспарланған. Ал Маресев көшесі пайдалануға беруге дайын тұр. Асфальт бетіне жаяу жүргіншілер жолағы сызылады. Жол белгілері қойылады. Ертеңнен бастап мұнда көлік қозғалысы жандануы мүмкін. Тротуарларды салу жұмыстары жалғаса береді. Маресевтің жиектастары орнатылып жатыр. Ал көліктер аялдайтын жерлер қалдырылғанмен асфальты төселмеген. Тургеневте де сол. Бірді екілі жұмысшы тротуар жиектастармен әуре болып жүр. Осы көшелерде қозғалысты бөгейтін белгілер тұрса да, жүргізушілер саңылау тауып қатынап жатыр. Өйткені қалада қозғалыс шектелмеген, көше аз. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік.